Айнур бірнеше жылдан бері жұмыссыз үйде отырды. Бес баласына қарайласып, еңбекке араласпаған ол, бұл өз кәсібін ашуды жөн көреді. Қалалық жұмыспен қамту орталығына жүгінеді. Нәтижесі, міне мынау жеке сән салоны. Мені жұмыспен қамту орталығы бастау бағдарламасына қатысуға бағыт берді. Мен бір ай оқып сертификат алдым. 505 мың теңге көлеміндегі грантқа ие болдым. Ол ақшаға қажетті құралдарды сатып алып, өз студиямды аштым. Көп балалы ана бүгінде бір адамды жұмыспен қамтып отыр. Әлі 7 адамды өз қол астына алмақ. Айнұр сияқты жұмыс іздеген жанның бірі Роза. Ол наурыз айында мерекелік шараларды ұйымдастыратын мекемеге есепші болып орналасты. Жыл соңына дейін оның алатын жалақысының 35% жұмыспен қамту орталығы қалғанын жұмыс беруші төлейді. Біліктілігін көрсете білсе, Розаны тұрақты жұмысқа алады. Условия очень нравятся. Мұнда маған бәрі ұнайды, ұжым өте ұйымшыл, белсенді. Мамандар білікті, жұмыспен қамту орталығымен хабарласып, сөйлесіп тұрамыз. Олар менің жағдайымды біліп тұрады. Жұмыс берушімен сөйлестім. Олар мені келер жылда жұмысқа алмақ. Айтылы орталыққа бос жұмыс орны бар. Еңбек күші қажет мекемелердің өздері де жүгінеді. Сәйкесінше орталық оларға жұмыс іздеген жандарды ұсынады. Соның бірі осы Роза. Прошлого года мы начали сотрудничать с центром занятости. Біз өткен жылдан бері жұмыспен қамту орталығымен бірлесіп жұмыс істеудеміз. Бізге әрдайым жақсы кадрларды жіберіп тұрады. Қазіргі таңда 400 адам жұмыссыз деп тіркелген. Алдағы уақытта оларды да жұмыспен қамту көзделіп отыр. Бүгінде Көкшетауда 400-ден астам бос жұмыс орны бар. Яғни, әртүрлі салада қызмет ететін 61 мекемеге еңбек күші қажет. Сондай-ақ мүмкіндігі шектеулі жандарды да жұмыссыз қалдырмаймыз дейді бөлім басшысы. Қоғамда енді осал топтағы адамдар бар ғой мысалы, е, олар осал топтағы. Олардың ішінде бізге 97 адам бізге жүгінген. Яғни оларда енді инвалидность бар дегендей. Солардың ішінде 97-нің ішінен біз бүгінгі күні 49 адамды жұмысқа орналастырдық. Сол кісілердің ішінен. Оларды қандай жұмысқа орналастырдық? Бізде енді жастар практикасы бар дегендей. Әлеуметтік жұмыс орындары бар дегенде, ақылы қоғамдық жұмыс орындары бар дегенде, біз сондай бағыттармен ол кісілерді жұмысқа орналастырдық. Бұдан бөлек қолына дипломын енді алып жұмысқа орналаса алмай жүргендерге арналған жастар тәжірибесі бағдарламасы бар. Ол белгілі бір мекемеде 6 ай тәжірибеден өтіп, еңбекақысын алады, кейін сол жерде тұрақты орналасуына да мүмкіндік бар. Сондай-ақ биыл 235 адам оқыту курстарына жіберіліп, 98% еңбекпен қамтылды. Қысқасы, екі қолға бір күрек қашанда табылады. Тек жұмыс істеуге ниетің болса жеткілікті. Айгүл Мырзағалиқызы, Василий Вережников, Бауыржан Смағұлов, Алмас Тоқасов, Көкше, ақпарат.